Армысыздар көрермен, эфирде апта сайын құқық бұзушылықтар туралы ақпарат беретін телепатруль. Алдымен аңдатпа. Мас күйде көлік басқарған жүргізушіден психотроптық дәрілер тәркіленді. Көлік жүргізу талаптарын бұзған 16 жүргізуші жауапқа тартылды. Мал мен ет өнімдерін құжатсыз тасымалдап, заңсыз сатқан 46 тұлға жауапкершілікке тартылды. В 1969 жылғы қала тұрғыны Концеп көшесінде орналасқан техника дүкендерінің бірінің автотұрағына Opel маркалы автокөлігін қойып кетіп, кейін келгенде жоғалғанын байқаған. Көлігін жоғалтқан тұрғын бірден 102 операторына хабарласып жағдайын түсіндірген. Аталған хабарлама бойынша жедел басқару орталығының бейне бақылау қызметкерлері дереу жақын маңдағы сергек камераларын қарап тексеру жұмыстарын бастаған. Сағат 14:28 шамасында бейне бақылау қызметкерлері «Газель» автокөлігі артқы бортына ақ түсті автокөлікті тиеп, шығып келе жатқанын анықтаған. Автокөліктің мемлекеттік белгісін анықтап, жедел тергеу тобына бағыттама беріліп, автокөлік табылды. Opel Omega автокөлігін ұрламақшы ниетте болған 1994 жылғы күдікті Атырау қаласының полиция басқармасына жеткізілді. Көлік жүргізу талаптарын бұзған 16 жүргізуші жауапқа тартылды. Атырау қаласы полиция басқармасының патрульдік полиция батальонының қызметкерлері құқық бұзушылықтары тосқауыл қою мақсатында күнделікті күшейтілген режимде қызмет атқаруда. Мәселен, тәртіп сақшылары 27 қараша күні алдыңғы терезелеріне қараңғылатылған пленка жабыстырған, 5 жүргізушіні және көліктің қондырған 16 жүргізушіні анықтады. Олардың барлығы әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Жұлдыз мөлтек ауданынан Ресей мемлекетінде тіркеуде тұрған маркасы Мазда автокөлігі тоқтатылды. Тексеру барысында 1985 жылғы көлік жүргізушінен алкогольдік ішімдіктің исі байқалған. Атылған азамат медициналық сараптамаға жеткізіліп, нәтижесінде оның мас күйде екендігі анықталды. 37 жастағы жүргізушіге қатысты көлік құралын алкогольдік масаң күйде басқарған үшін әкімшілік хаттама жасақталып, жинақталған іс құжаттар шешім қабылдау үшін сотқа жолданды. Есірткілік мас күйде көлік басқарған жүргізушіден психотроптық дәрілер тәркіленді. Патрульдік полиция батальонының қызметкерлері Атырау қаласы Мұнайшы мөлтек ауданында ВАЗ автокөлігін тексеру кезінде жүргізушінің есірткілік мас күйде екендігін анықтаған. Көлік құралын басқарған Өзбекстан Республикасының 1992 жылғы азаматшасын сараптамадан өткізу нәтижесінде оның есірткілік мас күйде екендігі анықтады. Оған әкімшілік хаттама толтырылып, іс құжаттар әкімшілік сотқа жолданды. Сонымен қатар Өзбекстан Республикасының азаматшасының қол сөмкесінен әртүрлі 34 дана психотроптық дәрі-дәрмектер тәркіленді. Аталған азаматшаға қатысты номер 2 қалалық полиция бөлімінің жедел тергеу тобы тергеп тексеру амалдарын жүргізуде. Владимирский көшесі бойында маркасы Nexia көлік құралы 2 дәрежелі жолдан шығып, басты жолмен келе жатқан жедел жәрдем көлігіне жол бермей соқтығысқан. Соқтығыс салдарынан жедел жәрдем көлігінің жолаушысы дене жарақатын алып, облыстық ауруханаға жеткізілді. Қазіргі уақытта тиісті құжаттар жинақталуда. Атырау облысы полиция департаментінің есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасы, есірткі психотроптық заттарды сақтаумен айналысқан Қарағанды тумасының заңсыз әрекетін әшкереледі. Белгілі болғандай, ол әккі әрекетін іске асыру мақсатында 2021 жылдың қазан айында Атырау қаласына келген. Кейін қала аумағында есірткімен психотроптық заттарды Telegram мессенджері арқылы белгісіз тұлғадан сатып алып, екінші жерге жасырып жүрген. Сотталғанның тұрғылықты мекен жайын тінту кезінде психотроптық заттарды орау материалдары, шыны құтылар, электрондық таразы мен түтікшелер табылып тәркіленді. Тағайындалған сараптама қорытындысы нәтижесінде Қарағанды тумасына қатысты Атырау облысының қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданарлық сотының үкімімен қылмыстық істерді жасаған үшін кінәлі деп танылып, 10 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Атыраулық полицейлер мал мен ет өнімдерін құжатсыз тасымалдап, заңсыз сатқан 46 тұлғаны жауапкершілікке тартты.
Мал ұрлығына қатысты орын алатын қылмыстардың алдын алу, ескерту және ашу бойынша жедел жағдайды тұрақтандыру, сонда яға атысқаруын заңсыз сақтау мен мал жайылымы учаскелерін тексеру мақсатында облыс көлемінде мал ұрысы жедел алдын алу үш шарасы өткізілді. Шара барысында полиция қызметкерлері тарапынан 10 топ құрылып, олармен мал және ет өнімдерін тасымалдайтын 194 автокөлік, мал және ет өнімдерін сататын 125 орын мен 284 шаруа қожалықтары тексерілді. Шалғайдағы учаскелерді, қыстақтарды және ұжымдық шаруа қожалықтарына тексеру жұмыстарын жүргізу арқылы бір атыс қаруына ұқсас зат тәркіленді. Сонымен қатар қару иелеріне қатысты азаматтық, қызметтік қаруды, оның патрондарын сатып алу, сақтау, пайдалану және тасымалдау қағидаттарын бұзған үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылып, 13 хаттама жасақталды. Малдар мен ет өнімдерін құжаттарсыз тасымалдаған үшін 32, ал мал мен ет өнімдерін құжаттарсыз сатқан үшін 14 тұлға анықталып, оларға қатысты барлығы 46 әкімшілік хаттама толтырылды. Сонымен қатар, Атырау облысы көлемінде мал елді мекендерде ауыл шаруашылығы жануарларын жаюдың қағидаларын бұзған үшін 225 тұлға анықталып, оларға қатысты әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 408 бабына сай әкімшілік хаттама толтырылды. Сонымен қатар, жедел профилактикалық іс-шарасы кезінде мал ұрлығымен айналысқан 7 тұлға анықталып, оларға қатысты барлығы 7 мал ұрлығы қылмысы дәлелденді. Қазіргі уақытта оларға қатысты сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Зорлық-зомбылықсыз 16 күн. Оқыс оқиғалардың алдын алу үшін бүгінде елімізде көптеген жобалар жүзеге асырылуда. Осы акция аясында Атырау облысы полиция департаментінің Махамбет аудандық полиция бөлімі, жергілікті полиция қызмет бөлімшесінің әйелдерді тұрмыстық зорлық-зомбылықтан қорғау тобы аудан көлемінде жедел алдын алу түсіндірме жұмыстарын өткізді. Басты мақсат отбасы тұрмыстық қарым-қатынас саласында әйелдерге қатысты орын алып жатқан құқық бұзушылықтар мен қылмыстар, тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу. Атыраулық полицейлер мектеп оқушыларына жарық шағылыстырғыш бас киімдер таратты. Атырау облысы полиция департаменті Инсюси компаниясымен бірлесіп, республикалық маңызы бар тас жолдарда орналасқан орта білім беру мекемелерінде арнайы іс-шара өткізді. Іс-шараның мақсаты облыс аумағындағы республикалық маңызы бар тас жолдарда орналасқан ауылдық елді мекендердегі мектеп оқушыларының қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Осы мақсатта атыраулық полицейлер бастауыш сынып оқушыларына жарық шағылыстырғыш бас киімдер және оқушылар сөмкесі мен сыртқы киімге арналған арнайы жабыстырғыштар таратты. Атырау қаласы білім басқармасына қарасты нөмірі 25-ші Бауыржан Момышұлы атындағы орта мектеп ұжымымыз біздерге бүгін Инкок компаниясынан балаларға үлкен көмек ретінде демеушілік жасап мамандар келді. Бұл мамандарға біздердің алғысымыз шексіз, себебі біздің мектебімізге қазір 1500 бала оқитын болса, бұл төрт аймақтың баласын қамтиды. Әрине Көктем мөлтек ауданынан және Ақсай 2 жұлдыз мекендерінен келетін балалар бар. Осы балалардың жол қауіпсіздігі, жолдан өту кезінде балаларды қорған шаралары мақсатында оларға үлкен жақсы белгілерімен көрсететін бас киімдер, маскалар, қолдарына арнайы белгілер беріп, біздерге үлкен көмек жасады. Біз компания басшыларына, қызметкерлеріне өзіміздің ұжымымыз атынан үлкен алғысымызды білдіреміз. Әрдайымда мынау баланың денсаулығының мықты болуы, олардың амандығы барлық елдің үлкен ең алға қойып отырған міндеті деп ойлаймыз. Балалардың қауіпсіздігін басты назарда ұстау тәртіп сақшыларының міндеті. Сондықтан да өңіріміздегі Инсюси компаниясымен бірлесіп, жасөспірімдердің қауіпсіздігі үшін арнайы іс-шара ұйымдастырылып жатыр. Жалпы талдауға сәйкес жасөспірімдермен орын алатын жол көлік оқиғаларының көпшілігі ауылдық елді мекендегі
жол бойында жарық шамдарының аз болуынан және көлік жүргізушілері мектеп оқушыларын қараңғыда байқамай қалып, оқыс оқиғалардың көптеп орын алуы болып отыр. Сол себепті осы жол көлік оқиғаларының, соның ішінде жасөспірімдердің қатысуымен болатын жол көлік оқиғаларын азайту мақсатында бастауыш сынып оқушыларына жарық шағылыстырғыш бас киімдер және алыстан жақсы көрінетін жабыстырғыштар таратылып, оқушыларға жолда өте сақ болып, жол қауіпсіздігін қатаң сақтауын ескертеді, дейді Атырау облысы полиция департаментінің жергілікті полиция қызмет басқармасының жол қауіпсіздігін қадағалау тобының ерекше тапсырмалар жөніндегі аға инспекторы полиция майоры Аманжол Жұмалиев. Жыл басынан осы күнге дейін Атырау облысы аумағында жасөспірімдердің қатысуымен 70 жол көлік оқиғасы тіркеліп, одан 6 бала қаза тауып, 74 бала әртүрлі дене жарақатын алып отыр. Бүгінгі мына жергілікті инспекция мекемесінің демеушілігімен полиция департаментімен ұйымдастырылып отқан іс-шараның негізгі мақсаты осы жасөспірімдердің қатысуымен болатын жол көлік оқиғаларының алдын алу және болдырмау болып табылады. Өздеріңіз көріп отқандай, бүгінгі осы мекеменің дайындаған жарық қайтарғыш телпектері, брелоктары, браслеттерін төменгі бастауыш мектеп оқушыларына таратылды. Бұндай іс-шара алдағы уақытта жалғасын табатын болады. Сонымен қатар осы ата-аналарға айта кететін ескертуіміз, осы жарық қайтарғыш элементтердің бала өміріне үлкен әсері бар екенін ескертеміз. Атырау облысы аумағында киік 2022 акциясы өтуде. Атырау облысы аумағында 1-31 желтоқсан аралығында полиция қызметкерлерінің облыстық орман және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясымен бірлесіп, жойылып бара жатқан киіктерді атудың жолын кесу, олардың өнімдерін заңсыз дайындаумен, сатумен айналысатын тұлғаларды анықтау мақсатында киік 2022 кең ауқымды акциясы өтуде. Акция киіктерді аулау кезеңінде қорғауды күшейту жөніндегі іс-шараларды жүргізуге, сондай-ақ облыс аумағында табиғатты қорғау заңнамасын бұзушылықтардың жолын кесуге бағытталған. Акция барысында өсімдіктердің немесе жануарлардың сирек кездесетін және құрып кету қаупі төнген, сондай-ақ пайдалануға тыйым салынған түрлерімен, олардың бөліктерімен немесе дериваттарымен заңсыз айналысу бойынша 4 құқық бұзушылығы анықталып, қылмыстық іс сотқа жолданды. Жаяу жүргіншілерге арналған проекциялық өткелдер орнатылды. Атырау облысы полиция департаментінің әкімшілік полиция басқармасы, қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жолаушылар көлігі және автокөлік жолдары бөлімі, қала аумағында жол қозғалысын қауіпсіздігін қамтамасыз ету және жаяу жүргіншілердің қатысуымен болатын жол көлік оқиғаларын алдын алу мақсатында жаңа үлгідегі жаяу жүргіншілерге арналған проекциялық өткелдер орнатылды. Проекциялық жаяу жүргіншілер өткелі артықшылығы автокөлік жүргізушілері мен жаяу жүргіншілер кез келген ауа райында жолда ақ және сары жаяу жүргіншілер өткелін айқын көре алады. Басты мақсат жол көлік оқиғаларын болдырмау және алдын алу. Сонымен қатар полиция қызметкерлері жыл мезгілінің өзгеруіне байланысты автокөлік жүргізушілерінен қысқы үлгідегі дөңгелекке ауыстыруға, жаяу жүргіншілердің өткелі тұсында жылдамдықты асырмауға, қауіпсіз қашықтықты сақтауға, жол жүрісі қағидаларын бұзбауға шақырады. Атыраулық полицейлер қоғамдық көлік жүргізушілеріне жиын өткізді. Атырау қаласы полиция басқармасының патрульдік полиция батальонының қызметкерлері автобус жүргізушілері арасында жол көлік тәртібін арттыру және жол жүру ережелерін сақтау мақсатында жүргізушілерге профилактикалық түсіндірме жұмыстарын өткізді. Осындай іс-шаралар жол көлік оқиғаларының санын азайтып, алдын алуға септігін тигізеді. Тәртіп сақшылары жол қозғалысының барлық қатысушыларына жол жүру ережелерін қатаң сақтау қажеттілігін ескертеді. Аптаның жаңалықтары осындай. Сақтықта қорлық жоқ, сақтанып жүрейік. Келесі кездескенше аман сау болайық.